Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Жақача Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледж экономика негіздері пәнінен 4-ші курс студенттеріне арналған бейне сабақ. Тақырып: нарықтық экономиканы мемлекеттік тұрғыдан реттеу. Нарықтық экономика еркін кәсіпкерлік, өндіріс құрал-жабдығына меншік нысандарының көптігі, нарықтық баға белгілеу, шаруашылық жүргізуші субъектілер арасындағы шарттық қатынастар, мемлекеттің шаруашылық қызметке шектеулі түрде араласуы қағидаттарына негізделген экономика. Яғни тауарлар мен қызметтерді өндіру, бөлу, оны бағдарламалау және реттеу саласы нарықта біріктірілетін экономика. Нарықтық экономиканы реттеу тәсілдері бар: мемлекеттік және мемлекеттік емес реттеуде тікелей әдіс тәсілдері, жанама тәсілдері. Мемлекеттік реттеудің ең маңызды инструментіне мыналар жатады: әлеуметтік саясат, ұзақ мерзімді реттеу, фискалдық саясат, экономикалық саясат, аймақтық реттеу, несие ақша саясаты, әкімшілік реттеу, баға мен табысты реттеу саясаты, қысқа мерзімді реттеу. Фискалдық саясат. Ол мемлекеттік бюджетпен байланысты қаржыны реттеуді қамтайды. Ең алдымен оған мемлекеттік тік сатып алуды ұлғайту мен қысқарту, күрделі қаржы бағдарламасы, әлеуметтік төлемдер, бюджеттен жекелеген сала мен кәсіпорын үшін дотация мен субсидиялар, салық шаралары жатады. Фискалдық саясаттың ең маңызды бөлігі салықты реттеу болып табылады. Несие ақша саясаты. Бұл тәсілде халық шаруашылығы мәселелерін шешуде ынталандырушы рөл атқарады. Мемлекет нақты салалық және аймақтық мәселелерді шешу үшін арнайы мемлекеттік бағдарлама негізінде мақсаттық жеңіл несиелер береді. Ол арнайы бюджеттен тыс даму қорын құруы мүмкін. Баға мен табыстарды реттеу саясаты. Фискалды және несие саясаты тәсілдері көбіне баға мен табыстарды реттеуде теңдессіз құрал болып қалады. Сондықтан мемлекет көбірек тікелей құралға жүгінеді. Сыртқы экономикалық реттеудегі мыналар жатады: мемлекеттің сауда саясаты, валюталық курсты басқару, сыртқы сауда тарифтер жүйесі, квота, лицензия. Осы мақсатқа мемлекет баға мен табысының өсуіне максималды шектеуді белгілеп, кейде оның уақытша ұлғаюын тоқтатады. Қысқа мерзімді реттеу. Қысқа мерзімді реттеу ұдайы өндіріске осындай мақсатпен әсер етеді. Себебі бірнеше айдың ішінде нәтиже алуы керек. Алдына қойған мақсаты экономикалық циклды ағымдағы фазасының іс-әрекетін өзгертуге әрекет жасайды. Нарыққа өту кезінде қысқа мерзімді реттеудің басты мақсаты бағаның тым қарқынды өсуімен күресу, инфляцияны тоқтату, күш салу болады. Қысқа мерзімді реттеудің бұл бағыты дефляциялық саясат аталады. Ұзақ мерзімді реттеу. Ұзақ мерзімді реттеу мақсаты бағыттағы ұдайы өндіріске әсері сондай нәтижесін бірнеше жылдарда алуға есептелінген. Әкімшілік реттеу. Әкімшілік реттеу әртүрлі бақылау шараларын жүзеге асырады. Олар арнайы кейбір оқшауланған салаларға байланысты қолданылады. Назарларыңызға рахмет. Келесі жүздескенше.